Елімізде цифрлық құжатты пайдаланатын азаматтар көбейіп келеді. Мысалы, былтыр құжаттың былтыры 32 миллион рет қолданылған. Ал 2020 жылғы көрсеткішіне бәрі 3,5 миллион адам. Жақын арада цифрлық технологияның игілігін ауыл халқы да жаппай көре бастайды. Бұл туралы бүгін мәжілісте айтылды. Берік Көшербай тарқатады. Цифрландыруды дамытуға арналған заң жобасы елді басқару жүйесін жаңа деңгейге шығаруға мүмкіндік береді. Бірінші кезекте мемлекеттік аппараттағы бюрократияны азайту көзделген. Цифрлық сервиске ауыл халқы да қол жеткізеді. Қазпоштаның 2000-ға жуық ауылдық бөлімшелерінде цифрлық қолжетімділік нүктелерін ашу жоспарлануда. Осы электрондық бұрыштарда халық қызметтер алып, мемлекеттік органға электрондық өтініштер жолдай алады. Туу, неке қию және басқа да біраз құжат электронды форматқа ауыстырылмақ. Олар қағаз түріндегі баламасымен тең дәрежеде қолданылады. Осы заң жобасын талқылаған кезде депутаттар 400-дей түзету енгізсе де, кейбір мәселені бүгін тағы бір нақтылады. Мінекей менің телефоным, телефонымда қазір таңда мен өз жеке куәлігімді түсіріп кетсем, сол жеке куәлік телефонымда цифрлық электрондық құжат болып есептелеме. Жеке куәліктің әлде басқа бір құжаттың фотосы цифрлық құжат болып есептеле алмайды. Интернет нашар болса, цифрландырудың игілігін көру әсте мүмкін емес. Мәжіліс депутаттары министрге интернет сапасына қатысты біраз сұрақ қойды. Өйткені бұл өңірдегі ең өзекті мәселенің бірі. Сіз облыс орталықтарын барып кетіп қаласыз, неге ауылдарды аралап қарамайсыздар? Сол кезде сіздер өздеріңіз көздеріңіз жетіп цифрландырудың қандай деңгейде екенін. Әлсіз интернет ауыл тұрғындарын пандемия кезінде де әбігерге салды. Студенттер мен оқушылардың онлайн білім алу үшін тау тасқа өрмелеп кеткені өтірік емес. Министрдің айтуынша, содан бері интернет операторларын тексеру 10 есе көбейді. Оларға айыппұл да салынып жатыр. Бірақ проблема нақты қашан шешілетіні белгісіз. Барлық ауылды мекендерде осыншама жылы интернет болады деген мен уәде бере алмаймын. Бірақ 250 тұрғындары саны көп ауылды мекендер, біз осы жылы қолға алып, енді барлығында сапасын көтеруге жұмыс жүргіземіз. Заң жобасында азаматтардың жеке деректерін қорғау мәселесі де нақты жазылған. Депутаттар құжатты бірінші оқылымда мақұлдап, сенат қарауына жіберді. Берік Көшербай, Советхан Жағиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.